Соңғы 10 жылдан бері суға шомылу кезіндегі бала өлім азаймай тұр. Мәселен, өткен жылы суға кеткен 22 адамның жетеуі кәмелет жасына толмағандар. Бұл туралы бүгін облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің бастығы Алексей Советов брифинг барысында айтты. Биылдың өзінде суға түсу маусымы басталмай тұрып, 4 адам суға кеткен. Оның үшеуі ересек, біреуі 18-ге енді толған азамат. Себеп тұрғындар қауіпсіздік ережелерін сақтамайды. Төтенше жағдайлар қызметінің басшылығы 1-ші маусымда басталатын суға шомылу маусымына дайындық шараларын тағы бір пысықтады. Өңірде 35 құтқару бекеті мен 61 кәсіби құтқарушы, сүңгуір құралдары дайындалған. Сондай-ақ 77 адам өз еркімен құтқару қызметіне араласпақ. Зеренді мен Есіл аудандарында коммуналдық жағажайлар құрылды. Алайда қазір күн жылы болғанымен су температурасы шомылатындай деңгейге жеткен жоқ. Судағы адам өлімін болдырмау үшін қазір алдын алу шаралары жүргізілуде. Ежегодно мы обучаем более 1000. Құтқару бөлімдерінің мамандары жыл сайын 1000-нан астам баланы суда жүзуге үйретеді. Биыл 165 бала бассейнде жүзу дағдыларын меңгерді. Судағы адам өлімін болдырмас үшін біз әкімдікпен бірлесіп алдын алу шараларын жетілдіріп жатырмыз. Тұрғындар өз өмірлеріне салғырт қарамай, қауіпсіздік ережелерін сақтаса деген тілегіміз бар. Ішімдік ішкен күйде, рұқсат етілмеген орындарда суға түспеңіздер, балаларды қараусыз қалдырмаңыздар.